мемлекет тыныштығын күзетуде қаза болғандар елесінде мәңгі сақталады жамбыл облысында да мемлекеттік тулар төмен сүрілді. ал өңірдегі жағдай тұрақталып келеді бірақ антитеррорлық операция әлі де жалғасып жатыр аймақ бойынша соңғы мәліметтерді айту үшін тікелей эфирге меншікті тілшіміз нұрдос болатұлы қосылды нұрдос сөз сізді тыңдап тұрмыз рахмет саламат жалпы ғаза аза тұту күніне орай жамбыл облысының барлық мекемелеріндегі мемлекеттік ту төмен түсірілді барлық аудан қалада ел тыныштығын күзетуде құрбан болғандарды еске алу шаралары өтуде аймақтың бүгінгі ахуалына тоқталар болсақ жағдай тұрақталып жаппай халықтың қалыпты өмірге қайта орала бастады соңғы мәлімет бойынша жаппай тәртіпсіздікке қатысқан күдікті ретінде 178 жетпіс сегіз адам ұсталды уақытша ұстау изоляторына он адам қамалды тексеріс барысында отыз төрт қару мен қырық оқ дәрі тәркіленген қару жараққа сот сараптамасы тағайындалған сондай ақ төтенше жағдай режимін бұзған 88 сегіз адамға әкімшілік хаттама толтырылған қазіргі уақытта қалада қоғамдық көлік жүріп тұр тұрғындар қайта қалыпты өміріне орал, оралып жұмыстарына кірісті саламат рахмет әріптес